Самғасын бірге қос лашын. Жаныңа сәуле құятын таңның да бір таңы бар. Көздің жасын тиятын қаласа Алла сәт қылар. Eğilip басы суда тұр, өрім ұзын алып тал. Ол да сені көріп жүр, сүретімді алып қал. Сұрады ма мені ол, арлы-берлі өткенде. Сөзіңе сен көңіл бөл, оны мүлде сөкпенде. Ақсамал оны өпті ме, тұрғанда сипап бүріңді. Көз жасын ол төкті ме, көре алмай менің түрімді. Соғады неге суық жел, жүзі тоңып қалды ма, гүлі солып қоңыр бел, ыстық ескек шалды ма. Жүрегі менің ауырды, алдап соқтау кәнігі. Жалғастырған аңдуды, жабылдау келіп барлығы. Куәсің сен әсем тал, сүйгенімнен айырды. Не деген ол тексіз мал, қанатымнан қайырды. Қауырсыным қайылған, ұшатығын дәрмен жоқ. Құсты көрсем қызығам, топшымды өзді теген оқ. Айтшы, сәлем, өрімтал, бір түрлі екен түрі деп, оны келіп көріп қал, таңдауы оның өлім деп. Рең кеткен жүзінен езу тартып күлмеді, шошыдым де өзінен сөйлеуге тілі күрмелді. Жанары өшкін дегейсің, жоғыңа сенің шыдамай, сен ғана жолын бөгейсің, көз жасын тұр тия алмай. Өзегін өртеп ақ жалын, өкініш келіп жайлаған. Білдеші оның бар ғалын, сертінен әсте таймаған. Араға түскен азарде, жүрегі сен деп соғады. Өмірі оның қатерде, жұлдызша бір күн ағады. Алып қал деші оны сен үшін ол күйзелген. Куәмін деші оған мен, өзің деп қана түрленген. Құлақсап қыз зарына жігіт бүрді жамылған. Таң қалды оның арына, кеудесі жасқа малынған. Арғарай жігіт төзбеді, қызына жайып құлашын, қыз да жігітті сезбеді, самғасын бірге қос лашын. Өлеңнің авторы Құнанбай Байженұлы, оқыған Шекер Қадылбекқызы. Домбырада Қызырқан Бабақұмарұлы.